Сонымен қатар Сұрапыл соғыстың тағы бір куәгері 95 жасқа аяқ басқан Құдайберген Қапсалямов майдангер Ақсу қаласында тұрады. Құдайберген Қапсалямов 1925 жылы Павлодар облысында дүниеге келді. 1941 жылы 8 сыныптық мектепті тәмамдаған. Ал 1943 жылдың қаңтарында 17 жаста әскер қатарына қабылданды. 34-ші танкіге қарсы атқыштар дивизионында артиллерист көздеуші ретінде шайқастарға қатысты. Сондай-ақ 1-ші Беларусь фронты, 29-ші корпус, 8-ші армия, 27-ші гвардиялық әскери дивизия құрамында болды. Сонда белінгі кім көрігі алды менен? Сонда олар шытапы решат етті. Жуков, юрикантеніміз Жуков. Жуков, анда осы мой армия, 5-й армия, 6-й армия. 3 армия. 5-й, 6-й армия запас. Осы мой армия кірсін еді. Осы мой армия гвардейский вездеход, оның алмайтығаны жоқ. Осылайша ардагер Берлинді алу жолында көптеген қалаларды неміс фашист басқыншыларынан азат етуге атсалысқан. Оның кеудесінде 2-3 дәрежелі даңқ ордені Варшаваны азат еткені үшін жауынгерлік еңбегі үшін медальдары, сондай-ақ мерейтойлық марапаттары жарқырап тұр. Өлішіне бой. 4-ші кварталға кіргенде 4-ші кварталға. Анда танкілер шықты. Танкілер. Оларды 2 снарат берем, тоқтайды, 3-ші снарат берем, жанады. Кенес әскерінің қарулы күштер қатарында 7 жыл болған майдангер 1950 жылы туған ауылына оралып, ішкі істер органдарына қызмет етті. Ел тыныштығын қорғаудағы еңбегі үшін ол мінсіз қызметі үшін медалімен және милиция үздігі төс белгісімен марапатталды. Женістің 75-ші көктеміне аман-есен жеткен қарияның бірақ тілегі бар. Ол ел тыныштығы. Кейінгі жастарға біздің көрген көмісі көрмесін, қиыншылық бейлетті тәуір тарттық көрдік. Олар көрмесін, тиіштігі спокойна болсын, еліміз тиіштікті. Жастарымыз оқу оқысын, ғылым білім алсын, өркіндесін. Майдангер Ақсақал 4 бала тәрбиеледі. Қазір қарияның 12 немересі мен 19 шөбересі бар. Қыркүйек айының 20-шы жұлдызында ол 95 жасқа толады. Самал Қалиқызы, Әмір Ерланұлы, Ертіс Ақпарат.